Ассаламу алейкум, назарларыңызда үкімет бағдарламасы. Біз атқарушы биліктің жұмыс барысын пысықтаймыз. Сіздермен Медетжан Зұғытты. Еліміздің жер байлығын зерттеу үстінде жаңа тәсілдер пайдаланылу керек. Өйткені президент Қазақстан 2050 стратегиясында еліміздің геологиялық барлау саласы әлемдік нарыққа енуі тиіс деп міндет қойған болатын. Осыған орай еліміздің инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешев бастаған топ өкілдері Қарағанды облысына барып, елбасы жолдауындағы тапсырмалардың орындалу барысын талқылады. Аймақтағы геология және металлургия салаларының дамуымен танысып, облыс тұрғындарымен жүздесті. Еліміздің геология саласы бұрынғы кеңес кезіндегі жүйелі зерттеулерден кейін біраз бәсеңсіп, қазіргі заманауи талаптарға жауап бере алмай тұрғаны жасырын емес. Сондықтан бүгінде саланы дамытуға барынша назар аударылып жатыр. Мысалы, бір жыл тұралап тұрған Жезқазғандағы мыс қорыту зауыты қайтадан іске қосылды. Енді мұнда ай сайын 8000 тоннадан астам катодты мыс өндіріледі. Ал Жезқазған Сәтбаев қалалары мен Ұлытау ауданын әлеуметтік экономикалық жағынан дамытудың кешенді жоспары аясында аймақта геологиялық барлау жұмыстары басталған. Бұл шараға бюджеттен 25 миллиард теңге қаржы бөлінген. Балқаш өңірінде 20 мың шаршы метрде іздеу барлау жұмыстарын жүргізеді. Оған бастапқы біздің болжалап отырғанымыз терең зерттеу, космостан зерттеу, айры геофизикалық зерттеулер, оған біздер жағы самолеттерді, вертолеттерді, тік шықтарды алып келдік. Олар қаз жұмыстарды бастап атыр. Теміртаудағы металлургия комбинатына атпасын бұрған инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешев бастаған топ кәсіпорын мамандарымен сұхбаттасты. Келесі жылы 55 жылдығын тойлайтын алып өндірісте қала тұрғындарының басым бөлігі қызмет етеді. Еліміздің жыл сайын алға басып, әлемдік технологиялық үдерістерге ілесуі комбинаттың заманауи техникамен жабдықталуына жол ашты. Осылайша өндіріс көлемі артып отыр. Біздің өнім өткен жылмен салыстырғанда 24% артып отыр. Бұл оң нәтиже үкіметтің компаниямызға көрсеткен қолдауының арқасында. Келер жылы комбинат биік жетістіктерге жетіп, өнім көрсеткіші тағы 5% жоғарылайды деп ойлаймын. Аймаққа жасалған іссапар барысында қала тұрғындарымен, шағын және орта бизнес өкілдерімен арнайы кездесу өтті. Елбасы жолдауындағы негізгі бағыттар талқыланып, облыс дамуына серпін беретін жобалар сараланды. Айнұр Ақылбайқызы, Сайлау Игіліков, Әсет Асайынов, Қарағанды облысынан. Солтүстік Қазақстанда био жанармай өндірісі қайта жанданбақ. Өңірде осыдан бірнеше жыл бұрын ашылмай жатып тоқтап қалған биохим зауытына инвестор табылды. Бұл туралы облыс әкімі Ерік Сұлтанов Қызылжар Инвест форумының аясында өткен баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Алқалы жиын барысында алыс жақын мемлекеттерден келген кәсіпкерлермен басқа да салалар бойынша әріптестік орнап, 70-ге жуық құжатқа қол қойылды. Шетелдерден келген кәсіпкерлерді ағылшын тілін білетін 16 бойжеткен қарсы алды. Португалдық Антонио Кинас студент қыздармен емен жарқын сөйлесіп суретке түсті. Тіпті байланыс телефонын қалдырып, серілік сезімінде жасырмады. Yes, they are very beautiful. They are very kind. Қазақстандық қыздарға ғашық болдым. Өте сыпайы әрі көпшіл екен. Бірден тіл табысып кеттік. Ал күндеріміз болса өте суық. Мұндай аязды көрген емеспін. Солтүстік Қазақстанның инвестициялық әлеуеті өте зор. Аграрлы аймақта ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп салалары өз алдына, құрылыс индустриясы да қарқынды дамып келеді. Мәселен, Петропавлдағы тез құрастырылатын ғимараттар зауыты Экспо 2017 нысандарын салуға атсалыспақ. Қазір ғана біз меморандумға қол қойып отырмыз. Негізгі бағытымыз металлоконструкция, бұл жерде фермалар, колонналар, балкалар металдан жасалатын. Мәмілеге келіп, 2,5-3 мың төңірегіндегі тоннаға жасалатын металлоконструкцияға мәмілеге қол қойдық. Форумға отандық және Ресей, Бельгия, Финляндия, Испания, Жапония секілді елдерден 800-дей кәсіпкер қатысты. Солтүстік Қазақстанның инвестициялық әлеуетімен танысқан олар өздерін қызықтырған салалар бойынша кездесулер өткізіп, өзара келісімдер жасасты. Североказахстанская область это всё-таки уже создавшийся тут целый. Солтүстік Қазақстанда машина жасау, ауыл шаруашылығы тауарларын қайта өңдеу салаларының әлеуеті зор. Сонымен қатар өңірдің геологиялық жағдайы да ыңғайлы. Мұнда кедендік одақ аясында логистиканы дамытуға болады. Форум қорытындысы бойынша жаңа өндіріс ошақтары ашылып қана қоймай, тұралап қалған кәсіпорындардың да тамырына қан жүгірмек. Инвестор талай жыл тоқтап тұрған биохим зауытына да табылды. Осылайша өңірде келесі жылдан бастап био жанар жағармай өндірісі қайта жанданбақ. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов және Руслан Алиев, Петропавл.
Әлемнің бірқатар алпауыт елдерінен келген инвесторлар Қазақстанның оңтүстік аумағында баламалы қуат көзін өндіруге ниетті. Олардың арасында АҚШ, Германия, Польша, Венгрия, Жапония мен Ресей елінің инвесторлары бар. Бұл туралы Шымкентте жасыл экономика бойынша өткен екінші халықаралық инвестициялық форум кезінде мәлім болды. Шетелдіктер мемлекеттің энергетикалық әлеуетін арттыру үшін Экспо көрмесінің алатын орны ерекше деп санайды. Енді 2017 жылға дейін оңтүстік Қазақстан аумағында 9 гидроэлектростанция мен 4 жел және 8 күн станциясы салынбақ. Форум қатысушыларының назарына жүзеге асқан алғашқы жоба ұсынылды. Ол облыс орталығындағы күн электростанциясы болатын. 2017 жылы елімізде апатты жағдайдағы мектептердің мәселесі толық шешіледі. Үш ауысымда білім беретін мектептердің саны да осы уақытқа дейін қысқартылмақ. Білім және ғылым министрлігіне президент жолдауында жүктелген міндет осындай. Осыған орай ведомство басшылығы алқа мәжілісін өткізіп, жоспарларымен бөлісті. Министр Аслан Сарынжиповтың айтуынша, бұл тапсырманы орында уақытылы жүзеге асады. Ал тындырар шаруа аз емес. Бүгіннің өзінде елімізде 7000-нан астам жалпы білім беру мекемелері болса, оның 135-і тозып тұр. Ал 87 мектеп бала санының көптігінен үш ауысымда білім беруге мәжбүр. Биылғы жолдау жүктегенде алдағы 3 жылда 67 жаңа мектеп бой көтеруі тиіс. Оған 70 миллиард теңге қарастырылып отыр. Балабақша тапшылығында министрлік 2017 жылға дейін түбегейлі шешуге күш салмақ. Очередь у нас достаточно большая сохраняется. Осы уақытқа дейін атқарылған шараларға қарамастан мектепке дейінгі мекемелерге деген сұраныс азаймай отыр. 500 мың бала кезекте тұр. Нұрлы жол жаңа экономикалық саясатын жүзеге асыру барысында 2015-2019 жылдары 36 бала бақша салынады. Бұл мақсатта 20 миллиард теңге жұмсалмақ. Ал Ақмола облысының Еңбекшілер ауданына қарасты Сәуле ауылының бүлдіршіндері енді жаңа мектепте білім алатын болады. Елді мекенде 80 орында шағын білім ошағы оқушыларға есігін айқара ашып отыр. Ал ауылдағы ескі мектеп осыдан 50 жыл бұрын тұрғызылыпты. Толығырақ тілші бейнематериалында. 85 жылдық тарихы бар Сәуле ауылында 80-ден астам түтін бар. Елді мекендегі ескі мектеп апатты деп танылған соң облыстық бюджеттен 238 миллион теңге қаржы бөлініп жаңа білім ошағы бой көтерді. Бүгін ашылып атқан мектепте біз өте қуаныштымыз. Біздің жаңа мектепте жаңа құрылғылар, мектептің іші жылы, жігермен осы мектепке ынтамен келдік. Бұрын ескі мектепте оқығанбыз. Жаңа мектеп шағын болғанымен соңғы үлгіде салынған қазіргі заманға қажетті құрылғылармен жабдықталған физика және информатика кабинеттері бар. Оған қоса білім ошағының жанында бүлдіршіндердің шағын орталығы жұмыс істейді. Айта кету керек, ауылда осы уақытқа дейін балабақша деген атымен болмапты. Бес бірдей немерені бағып қағып отырған бақыт әжей ауылда осындай орталықтың ашылғанына дән риза. Жазуын оқытады, қалай ойнап, қалай жүретіндерін үйретеді. Дегенмен балабақша өте пайдалы нәрсе ғой, үйдегідей емес. Елбасы жолдауында айтылғандай алдағы 3 жылда еліміздегі апатты және 3 ауысымда білім беріп келген мектептер мәселесі толығымен шешіледі. Енді мен көп жылдан бері жұмыс жасаймын ұстаз болып, бұл енді бірінші жағдай бұндай болып жатқан. Бір мезгілде барлығын бірден шешіп, тек қана ұстаздардан енді сапалы білім талап етуге толық мүмкіндіктің бар екендігін біледі. Ата-аналардың көзіндегі қуанышты, балалардың өзінің ойындағы, енді баланың қуанышын оны жеткізу өте қиын, оның көзінен ақ көрініп тұр. Жыл соңына дейін Ақмола облысында тағы 3 мектеп пайдалануға берілмекші. Жалпы биыл білім ошақтарын тұрғызуға қазынадан 3 миллиард теңге қарастырылған айта кеткен жөн. Дамир Бергулай, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан. Қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы аясында 400-ден астам алматылық отбасы баспаналы болды. Жаңа пәтер алу бақыты әлеуметтік сала қызметкерлеріне, мүгедектерге және көп балалы аналар мен ардагерлерге бұйырды. Қуаныш иелеріне пәтер кілттерін ұлттық экономика министрі Ерболат Досаев пен Алматы қаласының әкімі Ахметжан Есімов табыстады. Жолбосынова Айгүл Тайырқызы, болымсыз отбасы. Қала тарихында мұндай ауқымды қоныс тойы алғаш рет болып отыр. Қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы аясында 400-ден аса алматылық отбасы пәтер кілттерін алды. Олардың қатарында жас отбасылар, жетімдер, мүгедектер, әлеуметтік сала қызметкерлері, көп балалы ата-аналар, сондай-ақ ардагерлер де бар. Игі шара тұңғыш президент күніне орайластырылды. Жаңа қоныс иелерінің қуанышымен бөлісіп, пәтер кілтін табыстауға шаһар басшысы Ахметжан Есімов те келді. Оның айтуынша, қолжетімді баспана бағдарламасы аясында ағымдағы жылы 1600 отбасы баспаналы болған. Как конкретный
результат этой политики сегодня. Қоғамда шиеленіс, ал сөрелер бос тұрған ауыр кезеңдер аға ұрпақтың есінде. Ал қазір Қазақстан әлемдегі қарқынды дамушы елдер қатарында. Көптеген халықаралық жобаларды қолға алды. Бүгінде міне елімізде қол жетінді баспана 2020 бағдарламасы жүзеге асырылуда. Соның аясында 408 отбасы пәтер алды. Оларға үлкен жеңілдік қарастырылған. Оны өздеріңіз де білесіздер. Жаңа баспана Алатау ауданындағы Алғабас ықшам ауданынан берілуде. Жалпы көлемі 6000 шаршы метрді құрайтын пәтерлер қоныстануға дайын, коммуникация толықтай жүргізілген. Үй құрылысына 720 миллион теңге жұмсалыпты. Қолжетімді баспана 15 жылдан соң толықтай қожайындарының меншігіне өтеді. Ал 2005 жылы баспанаға мұқтаж жандар ретінде кезекке тұрған Манарбектің қуанышында шек жоқ. Ол қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы жүзеге асырылған сәтте алғаш 2 бөлмелі пәтерге қол жеткізген екен. 4 балалы ата-анаға ол баспана тарлық етіп, биыл қонысын кеңейтуге мүмкіндік алып отыр. Бүгін міне бір бөлмелі пәтер алып жатырмыз. Бөлмемізді кеңейтіп. Әрине, бұл бүгінгі күнге тұспа-тұс келген кездейсоқ емес. Бұл біздің елбасының бағдарламасының арқасында. Бұл кісі 2005 жылдан бастап осы бағдарламаны әр адамға, бізге әсіресе қазақтарға көкейтесті мәселе, баспана мәселесін қолға алды. Соның арқасында міне бүгін өте қуанып отырмыз. Жалпы қолжетімді баспана бағдарламасы үш бағыт бойынша жүзеге асырылады. Олардың қатарында Тұрғын үй жинақ банкі, Қазақстан ипотекалық компаниясы және Самұрық қазына жылжымайтын мүлік қоры бар. Ал аталған бағдарламаға ағымдағы жылы өзгерістер енгізілген. Оған қатысушылар үш топқа жіктеледі. Бірінші топқа кезекте тұрған барлық азаматтар. Екінші топ кезекте жоқ азаматтар, алайда басымдық бюджетте. Сондай-ақ әлеуметтік құрылымдарда жұмыс істейтіндерге беріледі. Ал үшінші топ жас отбасылар. Сюда вошли социально уязвимые слои населения. Жаңа пәтер алушылардың қатарында қоғамның әлжуаз тобы, сондай-ақ мемлекеттік мекеме қызметкерлері, мемлекеттік қызметкерлер, бюджеттік мекеме қызметкерлері де бар. Бүгін өздеріңіз көргендей, бірінші, екінші топ мүгедектері, толық емес отбасы, көп балаларда қоныс тойын тойлауда, жетім балаларда қарастырылды. Мемлекеттік бағдарлама аясында биыл Алматыда 1600 пәтер берілгенін ескерсек, оның 216-сы жас отбасылар. Ал келесі жылы тағы 170 жас жанұя қоныс тойын тойлайды. Одан бөлек тағы Алматы қаласының әкімі бекіткен қалалық бағдарлама бар екенін еске сала кетейік. Бұл бағытта былтыр 400 пәтер берілсе, биыл 300 баспана қожайындарын тапты. Әлия Алмаутова, Рашид Шүкірәлиев, Алматы. Ал Қызылорда облысындағы былтыр күзде өртеніп кеткен аудан орталығындағы көпқабатты үйдің орнына жаңасы бой көтереді. Баспанасыз қалған 17 отбасы жаңа қоныстарына бірер айда көшіп кірмек. Сондай-ақ Қазалы ауданына қарасты Әйтеке би кентінде жаңа спорт кешенінің құрылысы аяқталып, пайдалануға берілді. Заман талабына сай салынған озық үлгідегі нысан тұңғыш рет аудандық бюджет қаржысына тұрғызылды. Былтыр күзден бері баспанасыз қалған 17 отбасы бірер айда осы пәтерлерге қоныстанбақ. Қылышын сүйреп қыста жетті. Қысқа мерзім ішінде салынуы тиіс нысанның құрылыс қарқыны мен сапасын аймақ басшысы арнайы барып тексерді. 18 пәтерлік 2 комнатты, 3 комнатты квартиралар. Сапасы жаман емес, жақсы. Біз ауданымызда осы бірінші жыл тұрғызылып жатыр. Негізі тапсырыс жылдың аяғы, біз енді 16 желтоқсанға тәуелсіздік күніне кілтін береміз бе деген ойымызда бар. Үш қабатты 18 пәтерлі үйді салуға облыстық бюджеттен 206 миллион теңге бөлінген. Қазір тұрғын үй құрылысының 90% еңсерілді. Аудан орталығындағы тағы бір әлеуметтік маңызды спорт кешені осы күні пайдалануға берілді. Сыр спортындағы айтулы шараға Азия әлем чемпионы және олимпиаданың екі дүркін жүлдегері Дәулет Тұрлыханов қатысты. Республикалық жасөспірімдер арасындағы турнирді өткізіп отырмыз жоғарғы деңгейде. Екіншіден осындай біздің мына өсіп келе жатқан жасөспірімдерге арналған спорт кешенін ашып отырмыз. Осының бәрі үлкен той біз үшін. Мұндай спорт кешендердің артығы әрқашан біздің бала үшін болмайды артығы. Кешенде 8 спорт үйірмесі жұмыс жасайды. Қазалылық өрендердің байрақты бәсекелерге дайындық жүргізуіне қолайлы заманауи үлгідегі нысанда күніне 4 ауысымда 300 жеткіншек жаттыға алады. Нұрлан Жақпек, Қанат Еңсебаев, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда. Бағдарламамыз осы жерден тәмамдаймыз. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.